Assalamu alaikum, hurmatli o'rmonlar. Ko'rilmendarning aytuvi bo'yicha Shimkent qalasining Do'stlik yildi mekaniga keldik. Bu yerda avto spetssom bor. Avtodrom bor. Xalqqa xizmat ko'rsatuv o'rtaligi mana bu. Biroq kezinda o'zi g'imoratlarga mamlakat tomonidan qancha milliardlagan aqsha bo'lindi. Qancha milliardlagan aqsha bo'lindi? Najer, например, ko'lik quralining sakistendiruv nomerlarini tekshiratin edi. Mesela VIN-kod, şassi, tam, rama, anonimli tekshiratin yer edi. Hazır bunun bärin jawab tastadı, qangırlab bos tur. Qancha mingdagan aqsha ketdi. Endi men naqta atab aytatın bolsam, ko'rilmendarning aytuvini qatisti kelganining sababimiz bul yerde ekzamen, imtihan tapshiratin, jurgizish ko'ligi imtihan tapshiratin yer yo'q. Tek qana ko'lik quralini boshqaruv kedeni bar, bağanağa. Basqaru ortalığı bar, alanı bar. Avtodrom deymiz, sol bar. Endi zaңда, Qazaqstan Respublikasining zaңдары bar. Qizmet alu zaңдары bar. Jäne Qazaqstan Respublikasining buyrugı bar, 862-nji buyruq. Sol jerde keledi Gosnao-ning qizmetkerleri, ya'ni xalqqa xizmet ko'rsatuv ortalığining qizmetkerleri bizge hizmet körsütüge mindetti. Men hazır mana jerge jürgüzüş kuvalik aluğa keldim. Bular ne deydi? Sonu köremiz hazır. Jalpı köremiz. Qay jerge bar öt deydi, onu xalq bile ma, bilmey ma, sonu talap etemiz hazır. Jürgüzüş kuvalik aluğa keldik. Sırtınan bastap bir tüsür çıkayık. Körülmendir aytıp jatırdı hareke. Jürgüzüş kuvalik alayık desek, mana jerde sandalatat deydi. Anda jiberet, manda jiberet deydi. Mana jerde jok deydi. Mana jerde nege test açpaqsızqa? Именно госкорпорация айналысу керек. Айналысу керек қой. Неге тест жоқ? Неге жеке тұлға басқа бір жерден ашып қойыпты? Неге халық оған сандалап мына жерге маршрутқа мініп бару керек? Неге шығындалу керек? Неге сандалу керек? Ана өзінің уақыттары бар ғой, мерзімдері. Қызмет алу үшін 120 минут ішінде олар не? Заңнамасына жауап беру керек. Қазір бастықтардан сұрайық деймін, оған да болады. Иә. Кеттік, соны сұрайық. Көрермендер айтып жатыр, осы жерде тест өткеретін жер жоқ. Екі жаққа сандаланамыз дейді. Рұқсат берсін дейді. Өте тамаша үлкен, ішінде бос орындар өте көп, анада кеп тұрып кеткен. Ішінде орындар өте көп жеткілікті. Бос орындар болмаса, міне мынау тестіріп береді. Мынаны берсін ғимаратты. Көп қой ғимаратты, бос орындар. Міне, мына жерде мүгедектердің автотұрағы бар. Міне, өздеріңіз көріп тұрсыздар. Мына қарапашына білмеймін, мүгедекке тиісті ма, тиісті емес пе. Парковка знак, мүгедектер белгісі. Мына жерден келеді мүгедектер. Былай келеді де арбамен. Мына жерден қалай өтеді? Мына жерге міндетті түрде адам жәрдем беру керек мынаған. Мына қараңыз, биік бұл. Оның дөңгелегі кішкентай болады. Иә, ешқандай қоңырау белгілері жоқ. Қоңырау белгілері жоқ мүгедектікке арналған. Ойынша. Кіреміз. Толық рұқсат берілмей тұр. Толық рұқсат бермей жатыр, иә? Ол рұқсатты неге рұқсат бермей тұр? Біз соңға келеміз, соңнан қызмет алу керекпіз міндетті түрде. Қайда компьютерларыңыз, оборудование? Мына жақта екен ғой, машалла. Неше компьютер бар? 10 ба? 8 ба? Анау ше 10 деп тұр ғой. 10-ы үшеуіне жаңағы экрандар, мониторлары бөлініп тұр. Міне бәрі әдемі ашылып тұр, бірақ халықты қабылдамай жатыр. Не себептен халық қабылдамай жатыр? Кім оған рұқсат беру керек? Арнайы рұқсат керек па? Әлде Бағдат Мысын сіздің істеп отырған әрекетіңіз ба? Бұл не деген қысымшылық халыққа? Біз блогер ретінде, халыққа жанашту ретінде ағартушылықпен айналысқаннан кейін біз осы нәрсені жырып-жырып, кесіп-кесіп, тіліп-тіліп айтатын орнымыз бар. Мынау не деген сұмдық мынау? Мынау бәрі әдемі ашылып тұр ғой міне. Әдемі. Отырады, верификациядан өтеді, иә, биометрикадан. Мынау ма? Өтетіні қосылып тұр дейсіз, иә? Мынау не? Емтихан ба? Істей ма? А? Істемей ма? Неге? А? Қосылмайды. Неге? Е, неге? А, рұқсат кім беру керек? А? Компьютер бәрі тұр ғой, орнында тұр ғой. А? Емтихан өтіп жатып қойды. А? Кім өткізу керек емтихан? Біз деген кім? А? Қастестинг.
Siz kastıyorsunuz mu? Hani gibi bu kız mıydı sizde? Sizde ben aynı bu. Ha? Armbon bazı sosmacılar kokusunsa bizde dayanırız. Ahalık kazığı kayda barıp bu kız mıydı sonra? Başka son bak var. Bıcıklarınız var mı? Can ruhsatlı kim veriyor gerek sandı? Ha? Abim bunun bazısı. Siz iyisiniz kim? Nurken. Nurken? Nurcan mı doktor var mı? Nurcan Nurken. Aa, Nurcan Nurken. Familya Nurcan Nurken. Nurken ha? Bunu... Can ruhsatlı kim veriyor gerek sandı? Soğuk için ben mi? Abim bunun bazısı, son bunun bazısı var. Abim çok. Kim veriyor gerek soğuk ruhsatlı baza? Sonun başçıları. Sonun başçıları kim imin lan? Kaç sonun? Osu sonun mu? Bunun sonun başçıları kim? Leş var? Talat veririz. Çok. Kim veriyor gerek soğuk ruhsatlı baza? Sonun başçıları. Sonun başçıları kim imin lan? Kaç sonun? Osu sonun mu? Bunun sonunun bastığı bir leş var. Talap veririz. Sonunda künde bir azamatta kabuldağı için olsun diye problem olalım mı? Yok. İli bugün birinci ret mi? Birinci ret aşılı atkandan ki sonunda. Ha bugün birinci ret aşılı atıstır mı? Kişi buldunlar mı? Ya kişi pastayla kevcüremiz. Kevcüremizdir bırak adam ötkörmeydi ya. Niye? Abzettin blogerler gülü görüp var. Adam ötkörü için. Ruhsat verilmeyen. Nau не нам налар өткен 16 минут отырған дейді 5 минут отырған. Получается не. Бәрі баз бір ме? Жоқ, 2 сом мен бір деп отырды. Біздікі де төлемейтін бір дей. А, мына төлемейтін өткен адамдар. Соңғы спец соңғы айтын не? Яша төлемейтін дисқау. Төлемейтін осы жерге қарай ма? Олар дел емес па? Жоқ, негізі біз мына жерге қарай ғой. А. Арғымақты көрмейсің, иә? Арғымақты көрмейсің. Оны уже Астана көріп отырады, иә? Бәрі. Дұрыс. А? Вообще-то телефон запер, видео говорит. Он туда позвонит просто. Ана, көрдіңіз бе? Қазір жеке куәлікпен біреуге қызмет атқарды да, бірақ мен телефонмен сөйлесуге бола ма? Жоқ, қазір алдында адам жоқ па? Жоқ, адам болды қазір. Сонновским сотрудникам разрешается при выполнении своих прямых обязанностей пользоваться смартфонами, смотреть, играть. Жестко, будет из мастик центра, не узим то это. Кунь, он босоком ахтан не сделает мастик центра, то есть не брать камеру, без него остана до карабаса. Даже доходит до такого, да, что услуга получатель киптер. Ге, а ну телефонную сюлестур, каза дит, так каза телефонную сюлестур. Қаттасық сияқты. Жоқ, қаттасық сияқты емес. Бұнда артығы не деген жоқ. Жұмыс мен де. Нақ дәлел. Маған кеңес. Болды, болды. Анау дегенде, анау дегенде, мынау дегенде, мынау дейді деген. Біз мен сіздің арамызда диалог тұр. Жақындатпай шын айтқанда, сізден қоғам белсеніміз болып тұр. Ана жерде мынандай әңгіме болып жатыр, мына жерде мынандай әңгіме болып жатыр деген. Мен кәдімгі ол жерде. Жалпы сізге жеткізу ол менің парызым. Жоқ. Түсініп тұрсыз ба? Жеткізіп жатсыз. Бірақ сіз мен сізге айтып жатырмын ғой. Сіз енді сауатты адам ретінде тұлға ретінде мен сізге өтініш жасап тұрмын сіз маған келетін кезде нақты дәлел сөйлесіп тұр ма пожалуйста түсіріп алыңыз маған алып келіңіз мен соған егер де шара қолданбасам әңгіме басқа болды ол кезде әңгіме басқа иә сондықтан ол келген құжатпен дәлелмен нақты кімде дұрыс емес жұмыс әрекеті болуы мүмкін сөзге келіп қалуы мүмкін мың жарым адам мың адам асып жұмыс жасайды енді жаңағы декрет дегенсі бар басқасы бар бірақ сондай егер дәлелдер шығып жатса сіз маған жеке WhatsApp'ta da verip koyun, zvandanız, haberlersiniz, sürüyünüz beni, ben şarap oldum basam, ben de basam. 30 sekund bu, sen bir ananda sen de geçe kalktı mı adam? Biz kelet adam, hiç kelet kutu edip, ündemeydi. Harap olsan kelet kaz. Bu lan olarak telefon seni söylüyor mu? Problem yok. Alın da adam problemi söylüyor.
рабочий жатқа жіберіп, сұрақтар. Ну, нода қызметкер алдында қарап отыр. А, ана тексеріп отыр, иә? А, телефонмен тексереді, иә? Мен мен алдына келді адам. Бас қызын тұрсын отыр. Қолзан басып қойды. Тамы WhatsApp-тан ба біреу сөйлесіп отыр. Қайта-қайта шұқылап отыр көрдіңіз бе? Алдында адам тұр. Мен жеке куәлік алдым. Бекжан. Бекжан. Телефон не істейсің? Телефон. Ну, сапты. Там сбой был, кто был, да, забрал. Про видео говорю, вот он показывает. Видео? Вот, кстати. На, раздание. Когда я видео говорю, вот он курит. Делал? Ну, короче, мы с чат шаре, с гехарагу. Грузный телефон, мы с гехарагу. Телефонды тек қызмет бабында ғана тек қолдана алады, иә? Жеке өздерінің шаруаларына қолдана алмайды десеңші, иә? Жеке өздерінің шығып сөйлесе болады, иә? Сұранады ғой ол үшін, иә? Сөйлесе болсам бола ма деп, иә? Сөйлесіп тұр ма? Пожалуйста, түсіріп алыңыз, маған ақтыңыз мен. Соған, егер де шара қолданбасам, әңгіме басқа. Ну, болды. Ол кезде әңгіме басқа, иә? Телефон сөйлесе болсам бола ма? Дұрыс. Бүгін не ма? Бастық бар ма? Больничный кім? Бастық? Бастық кім? Талғат. А, Талғат па? Бәрі істеп тұр да? Тесттің несі. А, тестке кіреміз ба? Бастық рұқсат беру керек дейді Талғат деген. Директор. Жоқ, Талғат. Директор тұрсаңыз. Директор, директор. Ол біз шешпейміз ғой. Кім директор? Балмир ма? Балмир рұқсат бере ма сонда? Тест ашу үшін? А? Директор согласен. Директор, директор. Ол біз шешпейміз ғой оны. Кім директор? Балмир ма? Балмир рұқсат бере ма сонда? Тест. Оны ары қарай білмеймін, өздері ол бізге қатысы жоқ. Бізде өзіміздің не бар, басты құрамы бар. Сәл сабырыңыз, сәл. Мен қазір бір әңгіме алып келе жатырмын да, жүргізуші куәлік алу керек, бересіздер ме? Тест бізде ашылмаған ғой. Не аға, қызмет көрсету, соның қызметкері көрсету керек пе? Соның қызметі емес, тест қазір үстадин есімде. Ол бізде не деп отыр? Пилотный проект, ол жерде біздің қазір неміз жоқ, біздің кураторымыз бар отдельно. Сіз есіміңіз кім еді? Саян. Саян мырза. Простой сұрақ. Сіз заңға, бұйрықтарға бағынасыз ба? Бұйрық қиынды, бізге олар согласование бізге жасайды ғой. Простой сұрақ қойып отырмын, бағынасыз ба? Бағынасыз ба? 862-де не деп жазылып тұр? Водительское удостоверение алу бойынша тәртібі да? Жүргізуші куәлігі алу тәртібі. Кім беру керек? Тестті кім өткізу керек? Тестті ол жерде негізі ол 862 құрған кезде ол кезде юстади жоқ еді. Юстади қазір пилотный проект. Пилотный проект болғаннан кейін ол частный фирма болғаннан кейін біз оны қазір қатыса алмаймыз. Сіз білесіз ба? Пилотный проект деген бітіп қалған өзі? Қандай мекеме, қандай мекеме? Автотестон ғой, иә? Біз дұрыс келіп тұрмыз демек. Дұрыс қой, біз дұрыс жеттіңіз. Иә. Заң аясында. Кейін тексеріп білмеймін, ол заң білмеймін, өтіп қалуы мүмкін. Или кейін шықты дейді, тағы бір договор дейді, бірдеңке дейді. Тестті қайда бару керек сонда? Тест төлеметі 35 сол жерде ол. Төлеметі 35 сол жерде ол. Төлеметі 35 сол жерде ол. Ол жерде не бар ол жерде? Ол жерде тест теория қабылдайтын мекен, өз отдельно заң ашып сол жерде қабылдау. Ол мемлекетке қатысты ма? Мемлекеттің соңға қатысты ма? Соңға қатысты. Соң ол жерде қатысты ма? Прием, соң прием граждан қабылдайды, ары қарай тест өткізу, юстади. Юстади қастестик. Специон емес. Біздің бөлімше бөлімнің екінші несі ол специон. Екі қызметкер сол жерде отыр. Екі қызметкер сол жерде. А жоқ, жоқ. Біз а неге олар ол жерде отыр? Оны біздің не емес ол. Жоқ, неге олар ол жерде отырады? Неге ол жерде отырады? Мекеме жоқ болса. Осыны деймін да, осы жерден ашпашқа халықты сандалақтай. Оны бізге емес ол, біз шешпейміз. Кім директор шеше ма? Неге барасыздар? Залога барасыздар, солардың согласы, солармен не согласование, солармен договор. Үшін соны айтты. Халық үшін болды, біз без проблем айтып отырмыз. Бізге бір жерде болған бізге де жақсы ол үшін. Айтқаныңыз бар ма дәлел? Қағаз жүзінде ма или
Дәлел жүргенде бизге ол неден келді? Жоқ, қарасама деп кетті, министрсіне сабасып кетті, ол бізге қатысты. Саян, сіз әрбір сөзіңізге жауап беріңізші, жаңа шығар. Жоқ, мен өз сөзімді жауап беремін. Халық үшін айтып отырамыз дедіңіз ғой, айдалып сіз айтқаныңыз. Ол бізге айтқан, біздің қолымызда шешетін нәрсе емес. Сіз қазір өзіңіз айттыңыз, мен айтпадым, енді біз айтқанмен біз шешетін нәрсе емес дейсіз да? Айтқаныңыз бар ма дәлел? Бар ма? Енді ол маған сұрақ қоймайсыз ғой, өзі. Мен жайлы сіз айтып отырмыз деді да, айтқаныңыз дәлел десе мен өтірік болып шықтым айтқаныңыз. Министрдің блогына жаздыңыз. Блогына жаздыңыз иә? Жоқ, мен жазған жоқпын, өздеріңіз халық жазып отыр. Мен сіздің блогына жаздыңыз ба? Блогына жаздыңыз иә? Бар ма дәлел? Мен жазған жоқпын, өздеріңіз халық жазып отыр. Мен бұйрық беріп. Жоқ, сіз айттыңыз ғой қазір, мен де халыққа жақсылық қалаймын, мен де айтып отырмыз дедім да, айтқаным дәлелдеші деп отырмын да. Хат жолдадың ба? Жолдаған хатты көрсетесіз ба? Түсінікті. Өйткені біздің үйіміз ол. Көрдіңіздер, хат жолдадыңыз ба? Көрсет десем көрсетпейді. Демек айтты жаңа Балмир рұқсат береді деп, рұқсат бермейді деп. Ассалаумағалейкум. Бұл КАЗ тестинг. Тестинг. Тест тапсыра аламын ғой қазір сізге, иә? Қазір бізде КАЗ тестингтің базасы қосылып тұр. Қосылып тұр, иә? Істеп тұр. Толықтай қабылдайсыз ба мен экзамен? Емтихан. Сізде рұқсат жоқ қой, қабылдаймын. Кім рұқсат бермей жатыр? Соны мына жағы руководство бас. Кім ол? Жа, Талғат деген ба? Талғат рұқсат бермей жатыр ма? Әлде Талғаттан үлкендері ма? Мынау кісі айтады, Балмир дейді. Балмир деген рұқсат бермей жатыр. Кім ол Балмир деген? Соның басшылығы рұқсат бермей. Бұл Шымкент бойынша госкорпорацияның бастығы. Управлениенің бастығы ма? Иә, иә. Сол Балмир деген рұқсат бермей жатыр, иә? Балмир мырза, не себептен рұқсат бермей жатырсыз? Халыққа не себептен халықты сандалатып жатырсыз? Мына жерде біз бүгін тест жоқ деп келгенбіз, тест бар екен. Мен қазір жүргізуші куәлік алуға келдім, інімді шақырдым. Қазір жүргізуші куәлік, өзіне тиісті жүргізуші куәлік алуға міндеттіміз біз. Мұны қазір тестинг, тест тапсыратын ғимаратының орталығының Нұржан, Өркен, Нұрмахан, Нұрмаханұлы оператор. Тест қабылдауға дайынсыз ғой? Дайынсыз. Дайынсыз, әрдайым дайынсыз. Бұл әдемі. Бірақ еш ана тест не деген жоқ екені де белгі. Соған таң қалдым. Толық рұқсат бермей тұр. А? Толық рұқсат бермей тұр. Толық рұқсат бермей жатыр, иә? Ол рұқсатты неге рұқсат бермей тұр? Біз соңға келеміз. Соңнан қызмет алу керекпіз міндетті түрде. Қайда компьютерларыңыз, оборудование? А, мына жақта екен ғой. Машалла. Неше компьютер бар? 10 ба? 8 ба? Анау ше 10 деп тұр ғой. 10-ды үшеуіне жаңа экрандар, мониторлар, ремонт. Міне бәрі әдемі ашылып тұр, бірақ халықты қабылдамай жатыр. Не себептен халық қабылдамай жатыр? Кім оған рұқсат беру керек? Арнайы рұқсат керек па? Әлде Бағдат Мысын сіздің істеп отырған әрекетіңіз ба? Бұл не деген қысымшылық халыққа? Біз блогер ретінде, халыққа жанашты ретінде ағартушылықпен айналысқаннан кейін біз осы нәрсені жырып-жырып, кесіп-кесіп, тіліп-тіліп айтатын орнымыз бар. Мынау не деген сұмдық мынау? Мынау бәрі әдемі ашылып тұр ғой міне. Әдемі. Отырады, верификациядан өтеді, иә, биометрикадан. Мынау ма? Өтетіні қосылып тұр дейсі, иә? Қазір мен бір інімді әкелдім, жүргізуші куәлік беруге дайынбыз дейді. Егер тесттен өтсе да, қазір бұлар қабылдамаймыз дейді жүргізуші куәлікке. Бар екен ғой ғимарат. Иә. Бірақ рұқсат бермейді деген Балмир деген мырза. Ана бастығының айтуы бойынша, а? Техникада бар. Иә, бастығының айтуы бойынша. Тығылып шықлап отыр ғой. Жинап алсам етеді кейін да? Кірудің данныйларын тексеріп жатыр ма? Что там? Не сдается? Міне Балмир мырза, қызметкерлеріңіз. Жұмыс уақытында телефон қолданасыз. Сөз түсіп тұр ма? Пожалуйста, түсіріп алыңыз, маған айтыңыз. Мен соған егер де шара қолданбасам, әңгіме басқа. Болды, ол кезде әңгіме басқа. Жеке телефонмен жұмыста отырып сурет қарап отырмын. Thank
şubun kalmış bir şey var. Karışayım var. Allah razı olsun. Süre para. Süre kurma. Pardon. Sürvanız mı hakkınız mı? Soğan. Eğer de şarap oldan basam, aynı basma. Hı, bol. O gözü aynı basma. İşte. Жалпы негизи колдонууга болот ма? Жумуш барысында. Adam da kabulda otur. Kabulda üstü. Söz okur, kabulda otur. Adam kabulda otur. Ana kısa da kabulda otur. Sürük tüp süpürme. Pajamız, sürüvanız bana hakkınız mı? Soğan, eğer de şarap oldan basam, aynı basma. Hı, bol. O gözün kendisi basma. Ya. Ne, abet, abet de. Ne, abet bol, abet şey olarak da sürüp atır. Çık bak, kalabit ilk. Yoktan mı ya? Halk kaytar şey olarak. Ana, özü gaz bildik sizdeydi. Tut, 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 hareket. Көкөрмай? Ременне аттақпайсың? А? Халық қайтасың, өзің ремен. Бәрін қайтарып атсың. Кім саған құқық берді? А? Кімсің сен өзің? Инспектор. Кәні Бейжің қайда? Өште тұр ғой, күрте. Форман қайда? Кейіпкер ма? Бар кейіпкер Бейжіңде. Түріңді танисың? Сен не қызметкер? Не білдіксіз айтамысың? Алло. Абет, абет деп бәрін. Абет, абет деп бәрін қайтарып атсың. Кім саған құқық берді? Buna kandit. Ha, 77 11 11. Bak formaların kikpesi var. Kazakistan halkına aybet deysin, sizlere aybet turak vaqt yok ka? Aybet dep kissin ba ne? Aybet yok, bilesin ba? Kezek kezek şesin de. Ya, karnaşsa bar aybetinge. Ha? Елін қараса қаншама ел кеп тұр мына жерге. Не дейді? Не дейді? Не дейді тағы айқайлап? Айдеке, мынандай кісілер кім жұмыс қалып қойды? Қаншама ел кеп жұмыс қалып. Мына қанша адамдарды әбет деп қайтарып жіберіп отыр айқайлап. Әбет, әбет деп. Өзі белдіксіз басқарып жүр. Не сұмдық бұл? Әбет дауысы ауысып жесін. Қайда? Жақ қарнашқан сатурдик. Бар ма бейчик? Қазір құртқан қалтасын айбетші ма? Жоқ, көрсетсей кім екеніңді. Айбетші ғайды бірақ. Жоқ, көрсет. Талап еткеннен кейін көрсет. Сосын айбетіңді шебер. Көрек та? Кімнің үстіне арыз жазатынымыз?
жок. Бүкүл машинанын баарын копарып чыкты. Абитке деп кайтарып жиберип отурган. Ан жерде неге жеке көлүктөр жыйнап отур? Билмейм. Столдун үстүнө. Сен турган. Мамам турга. Айтат өздөрү коюп кетет дейт да. Вот бар ма бир жигит? Продал? Да сурман, кош мен бир жигим турмас жерде. А кетте турат жерде. Калстугунда бежиң да жок болсо беде? Ким айтып калган? Фамилияң ким? Дүйсенов Алихан. Дүйсенов Алихан. Кара энди мындай вопростор Абит ичинде сөзү жок. Бирок кезек-кезек ичинде. Жана анан Абит деп айтып аткан болсоңуз? Жок. Жок. Кезек-кезек ичинде. Энди биз алтообуз го, эки парабыз. Одан кийин экөө, одан кийин экөө. Э, сүйтүп чыгуу керек да. Сен болсоң баарын токтотуп коюп, аны услуга получателден машинанын ичинен алып чыктың го? Жок, аны просто машинанын бир четке коюн деп атканмын го мен. Мага сказка айтпа, ал видеого түшүп туруп. Хорошо. Бул дүрүс эмес сен айтып деп аткан. Мне кто-то не вырос по отказе. İşte kaydını целый оборудование тұр ғой. Бұл бір рұқсат бермейді деген, Балмир деген. Да, да, директор, директор рұқсат береді. Да, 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 келесің. Бермейміз дейді. Бермейміз дейді ма? Қайда сөйлесің? Бұл кісілер шешпейміз деді ғой. Шешпейміз деді ғой, Балмир шешіп тұр. Директор деді ғой. Руководствомен байланысты. Салон бермейміз дейді. Болды, қазір Балмир шақырайық. Балмир шақырайық, прямой эфир қосайық, Бағдат Мүсіл қосайық. Не масқара деп? Әлде біреудің жеке тұлғасына айналған, жеке қалтасына айналған ба деп? Мына Қазақстан азаматының бірі келді, есімі Зафаржан Русланович. Жүргізуші куәлік алуға келдіңіз ба? Мен көрерменім, маған инстаграмға жазған, жүргізуші куәлік ала алмай жатырмыз деді. Адам көп себебінен достыққа жүргізуші куәлік алуға келдік. Негізі достық спецсон, спецсонда беруге міндетті, дұрыс па? Беруге міндетті ғой. Бұл кеттік жүр. Ішке барамыз, талон аламыз, очерт аламыз. Жоқ, жүргізуші куәлік алуға ғой. Ha? Неге жасамайды? Азаматтың құқығын кім қалпына келтіреді? Қазақстан азаматысыз ғой? Дұрыс па? Сіздің құқығыңыз бар толық осы жерден жүргізуші куәлігін алуға. Айтыңыз. Салам алейкум. Қалайсыз? Мына не беріңізші, талон беріңізші бізге. Бір минут. Базаға. Хорошо. Мынау не? Расписка уже төлеп қойған, е? Бұл сіздерге керек керек. Жоқ, бұл қажет жоқ қой сізге. Бізге талон беріңіз. Жоқ, енді көріп барып берейін бе талон? Құжаттарыңыз қарап. Құжаттарыңыз бір қарап тұрып тұрмын тексеріп. Правильно. Квитанция. Шумсыз. Қазір тестке жолдама аламыз. Кезекке тұрамыз, как положено. Бұл жерде тест тапсыратын жер жоқ дейді бастықтар, бірақ бар іште тұр міне. Ана кісі қарап тұр. Ну, қай бұйрыққа сәйкес? Бұл госуслугаға жата ма? 868. Госуслугаға жата ма? Провалы ма? Тәртіп алған ба? Порядогы да? Бірінші рет алып жатқаннан кейін категориясына байланысты егер С1 алатын болса міне қызмет водительское удостоверение міне ноль деген не ноль деген алдында ноль адам болды иә біздің очередьіміз үш келген шығар қай жерде табло кеттік әреке әреке кет қызық басталды очередь алдық
елдердің бәрі білмейді, көрермендер айтады, бұл жерде тест жоқ дейді. Қазір тест бар. Тест болатын болады. Тек важден емес, тест та бар бұл жерде. 12.65. Пока кемеді, очертіңіз. 12.64 келді 32-ші окошкаға. Бізді не, тағы бір окошкаға жібере ма? 30-ші окошка қақта? 30-ші окошка кеттік. Ешкім жоқ екен ғой бүгін тестте. Бұл қақта енді? Нас. 30-ші окошка қайда? 2-ші этажда. Кеттік. 2-ші этажда екен. Енді оны жетіп барамыз ба? Өшіріп тастамай ма? Сая? 5 адам келдік, жүргізуші көлік алып қалды. Кеттік. Зафаржан, жүр. Қызмет көрсетпейміз деді бастығы. Қызмет көрсетпейтін әшейін ауызша қалып кетпесін дедік та. Заң жүзінде болсын дедік. 2-ші этаждың қай жерінде екен? 26. Жүргізуші куәлігін беру дейді. 30-ші окошка сіздерде ма, қыздар? Келесіз. Кел, Зафар. Мә. Үлбер алмай, қамқын неге? 2-ші этажда деймін да. Жоқ, важ дейміз, тестке кірмейсің ба сен? Бірінші тестке кіреді ғой? Қазір заявлениені толтырсын. Дұрыс па? Дұрыс па? Осы услуга бойынша. Бұл важ дейміз деп отыр. Тестке өте алмаған адам важ дейміз кете ма? Вот, важ дейміз кетіп алып кете береміз, а? Үнде бетір әлі ма. Жерлер түсір жүрді. Бізде анау талонды водительский удостоверение деп алдық, жаңа вождение деп емес та. Теория. Қазір жазылдық, заявлениесін алды, тестке тапсыруға кіріп жатырмыз. Зафаржан көрерменіміз келе жатыр. Так, енді мына жерде ешқандай информационный белгі жоқ. Халық өзі түс көріп, или іштей біліп барады. Или естен сезіп барады. Бағанағы не ма? Мына жерде неге ешқандай направление жоқ деймін да жазу? Халық өзі біліп бара бере ма? Енді қалай тұқосқан жоқ? Қызмет... Жабыз ғайдет кенде бұл жерді сүкірі. А? А?
Testke gittik, testke. Aslında ana vadilisi ölçerim deyip yazıp aldık o bana. Vajdenli demek de o. Sit ona vajdenli gibi öldürüp, no ait testke, testke dedi. Bastı kaşı. Çıştı mı? Ağzından cerim, kaka oturuz ayırsın. Çıştı mı bağırın? Çıştı mı sen derken? Çok kızdım, çok bozuk. He? Kabulayışla. Kabulamayıştı mı? Zorsuz vermeyin, kabulayamayız. Kim ruhsat beri gerek? Biz keldik kumdan, karasan kişi. Son sizge jiberdi, kizmetkerdi. Original karışık. Міне. Хорошо, номер сенен шығу керек міндетті түрде, Нұржан. Көрген? Қазір скупление халық келеді, 150 адам келеді қазір. Біреуін қосып беріңіз. Бала сынап көрсін өзінің білімін. Деп қақ көтетін әріп беріңіз. Қайсына отырады? Жаңа аздан яғыз. Бірінші рет кіріп отырсың. Шымкентте жаңалық ашып отырсың. Бәрі бір-бірін аша бере ма? Жоқ. Қотадың ба? Ашылады. Жабайын дейік ма? Езі жоқ қой мына жерде жоқ қой. Оны түсіре бер әлі кесең өзі. Кімге звондап отырсың? Өркен? Кімге звондап отырсың? Қостың ба? Қасымда. Әбет кетті ба? Әбет кетті. Бағанадан бер бір өзің отырсың ғой сағат 12-ден бер. Жоқ. Бағанада біз сұрағанда біз істемейміз деп айттыңыз ғой. Істетпейді деді бізге, рұқсат бермей жатыр деді. Бірақ ашықпыз, істеуге дайынбыз деді. Маған сөйтіп айтты. Рұқсат бермей жатыр деді. Кім десем білмеймін, госноның директоры деді. Балмир ма десем, иә деді. Бір сөзінде Талғат деді, бір сөзінде Балмир деді. Айту Балмир мен Талғат бұл жерде басшылық тарапынан, иә? Сөйтіп айтты. Жоқ, дұрыс қой. Мен де айтқан видеосы бәрі бар, Саян. Өкілмей қой ерден шығарам бәрін. Әдемілеп тұр. Осы жерде ақыр бар екенсіздер. Халық сандаламау керек. Мен көрермендерім айтады. Асеке, мына жақта жоқ, бізді ана жаққа жібереді, мына жаққа жібереді дейді да. Соңға келді ма, соң қызмет көрсетуге міндетті. Міне, қызметін алдық қазір. Енді сіздерге жіберді. Білмейміз, әлі сіздердің де көреміз, соңға қатысы бар ма, жоқ па. Біз соңнан қызмет алуға келдік та. Жүргізуші куәлігі аласыздар ма? Жүргізуші куәлігі аласыздар ма? Давай, хорошо, қалсаңыздар, міне, кел. Жүргізуші куәлік, бұл жерде тест, тест тапсырасыздар, тест, теория. Келіңіздер. Келіңіздер, қазір прямой эфирді қосып қосамыз, айқайлаймыз, бәрі келеді. Мына жерден ашылды деп. Официально рұқсат беру керек дегенге мен шок болып тұрмын. Бастықтар. Не қылдың бауырым, бізді қанша уақытта қабылдайсың? Саған әкелдім, 5 минут уақытым кетті өш. Сен 5 минутта тез қабылдау көресің, қосылу қосылмау біздің маңызға кірмейді ол. Біздің міндетке кірмейді. Негізі стандартта 5-ақ минут қой. Саған келіп қағаз бердік. Дұрыс па, қағаз бердік, 5 минуттың ішінде қабылдау керек қой. Не істеп жатыр? 5 минуттан асып кетті. Міне бастық жүр ғой, міне қағаз бердік. Бастық. Сен қай жақта көрдің сен? Түркістанда. Түркістанда? Осы ма досыңыз қасыңызда? Түркістанға жеріне бөлі ма? Кастестингтің қызметкер ма? Түркістанның қай жерінде көрдің сен бауырым? Сен анау кім? Түркістандағы прям кастестингтегі. Нұркен ба, біреудің номерін бердің ол жастың.
Осы ма Нүркен? Нүркен? А? Нүркен. Осында? Е, осында. Мен заттар сұрайын. Заттың несіне қояды ана ана ештеңе жоққа бергенші? Артық сұрасың. Бергенші, бергенші. Бергенші. Ну, қайда ілетін? Ну, мына, мына ілетін ұстайтын болу керек қой, мына езі жоқты. Міне. Жоқ қой, ешқайсында жоқ қой. Ілдім, ілсең де ашады, жапсаң да ашады. Несіне? Сол үшін затпен кіреді, ешкімге тапсырмайды, сенбейді. Істемейді олар бәрі. Жәшіктер бір-бірін біліп бәрін ашып отыр. Өркен, андай сказка ертек айтпаңдар бізге. Болды 30 жыл шаршадық сол ертектен ше. Давай кіргізіп аламын. Қабылда. Мына құжат қабылда. Қазір заттарын мына жерге қоясыз ба? Неге қоясыз? Мақұл қоясыз. Негізі міндетті емес қой деймін да. Зат қоятын камера хранение ма? Қалтасында төрелеске алтын бар деп шығады қазір шөм шығарып. Давай, іске сәт. Қайсысы? Неге қосылмай жатыр? Мына қосылмай жатыр әлі. А, мынау қосылды ма? Иә, бұл қосылып тілді таңдайды. А, өтінім нөмірін енгізеді. Бірінші кілт тілді таңдайды, иә? Қазақша дұрыс ау деймін. Или қазақша қайсысы сұраймыз? Қай тілді ғой, сол тілді орындайсыз. Мә, көп нөмір енгізеді екен ғой. Азылып қой керек қой, 3-4 сан ғой, иә? Зафаржан, орысшаны таңдадың ба? Орысшамен өтесің ба? Ертең гайлер тоқтатқанда орысша сөйле дейсің енді. Орысша жүргізуші куәлігі аласың деп па? Не мынау? Танысу. А, танысу. Танысу инструкциясы. А, біз артында тұрмаймыз, иә? Қазір түсіп қалады ғой. Верификация өтпей қалады, иә? Әлі не настроен тұрған екен камераларда. Бұл запись жасай ма? Камера? Жоқ, неге ғой? Мыналар запись жасай ма? Иә. Мына цондікі ма? Ну, короче. Не, қосылды, көрермен су отыр, дым жақсы, әжептеуір. Ойым сұрайым, қалайсың, амасың ба? Қашан келдің? Қазір келдім. Қазір келдім, а? Процедурадан барып келе жатырмын. Ааа. Әбетке кеттірдік та? Міне қазір келген біздің көрерменіміз, мына көрішімен, мына нөмірмен, мына кісі верификациядан өте алмай жатыр. Бұл Астанаға қазір проблеманы шешу үшін Астанаға хабарласасыз, иә? Астана шешіп береді проблеманы, иә, получается. Я есть видео. Мен әлі отыр, верификация өтпей жатыр. Верификация деген бағана биометрика, жүзін суретке түсіретін. Не деді? Жауап келді ма? Қазір программистер көріп отыр. Не доставлен в Армго деген не? Армго деген результат шығарып беретін база ғой. Аха. Әлі оған жетпедік қой. Жоқ, бұл полный Қазақстан бойынша не деген? А, басқа бірлердің проблемасын шешіп жатырмын. Үлкен өмір келе қойсай. Жақсы, жақсы өзің қалсын. Я. Я үстіне істеймін. Қастасың. Я. Аха. Микрочип кімдікі деді ғой, Цоновский барды деп микрочипті алып кетіп қалды анау қуат деген жігіт. Осы жерде программист қалды ғой, ошибка істеп алды, соны алып кетіп қалды ғой. Керек болады ма микрочип? Сонда күнде бір азаматты қабылдау үшін осындай проблема бола ма? Жоқ. Или бүгін бірінші рет па? Бірінші рет ашылып жатқаннан кейін сонда. А, бүгін бірінші рет ашылып жатсыздар ма? Кеше болдыңдар ма? Иә, кеше постоянно келіп жүреміз. Келіп жүресіздер, бірақ адам өткермейді, иә? Неге? Обязательно блогерлер келу керек па? Адам өткеру үшін? Рұқсат берілмей жатқанмен. Мынау не мынау, мыналар өткен 16 минут отырған дейді, 5 минут отырған. Получается, не бәрі баз бір ма? Жоқ, екі сонымен бірдей болады, біздікі де төлемейтінмен бірдей. А, төлемейді ба, оны өткен адамдар? Соңғы спецсонға өтін, не, даша, төлемейді дискалға. Төлемейді ба, осы жерге қарай ма? Ол отдельно емес па? Жоқ, негізі біздің отдельно қарайды ғой,
Арғымақты көрмейсіз, е? Арғымақты көрмейсіз. Оны уже Астана көріп отырады, е? Бәрі. Дұрыс. Дұрыс, әдемі. Мына жерде пройдені 8, не пройден 15 бүгінгі числа, е? Шымкент арғымақ деп тұр ғой. Мен алды арғымақты істеген, базы А, а сен атың ғана арғымақ деп бекітіліп тұр, е? Сен мен арғымақта көріп жүрбедің бе? Иә, көретін бе? Өте алмай қалдым ғой, мен де құлап қалдым ғой деген бе? Оны кім қарайды қазір? Цон ба? Или со, юстадин, кастестинг ба? Кастестинг қарайды. Сіздерге ішке кіруге бола ма? Болмайды, иә? Бар ма араларында келісім шарт ба, или хат ба, алгоритм ба? Таныссақ бола ма соны? Әкеңіз соны. Бар дейді де, ешкім тауып бере алмайды бірақ. Кеше Түркістандағылар да бар дейді, бірақ ешкім тауып бере алмайды. Дұрыс па, басеке? Егер де программа істемесе, активировать ету керек, дұрыс па? Біз қол қойып берейік актке. Дұрыс па? Бәрі заңға сәйкес болу керек. Сөйтіп бізге официально жаңа отказ бересіз, жазып бересіз.